Қытайда 1,5 миллионнан аса қазақ тұрады. Алтай, Тарбағатай, Іле қазақтар тұратын аймақ Шыңжаң өлкесінде қоныстанған. Ендігі 2 жылдан бері осы аймақта қазақтардың құқы тапталып жатыр деген мәлімет тарауда. Қандастарымыздың жанайқайын жеткізіп, қазақ билігінен және халықаралық адам құқығын қорғау ұйымдарынан көмек сұраған белсенділер мен олардың туғандары тағы да баспасөз мәслихатын өткізді. Саяси лагерьде отырып шыққан Мұратхан Айдарханұлы Қазақстаннан Қытайға шақырумен барып, бірден қамалған. Ал лагерьде көрген сорақылықты ауызбен айтып жеткізу мүмкін емес. Олар негізі түрмедесе болады, өйткені есік құлыптаулы, ашылса жартылай ашылады, шынжырлы. Оның кейін есікте екі тесік бар. Біреуінен ауаның асып тұрады. Енді біреу қақпақты болады, одан тамақ беріп тұрады. Ол жерде лагерьде негізінен бір кішкентай бөлмеде 7-8 адам жатамыз. Гүлбарам апайдың 24 жасар бауыры Азаматты бала күнде 2 ай діни білім алған үшін қамауға алған. Болды, кішігіп біздікіне келіп кетіп осы жаққа көшіп келем деп жүрген. Екінші айда келген 2018. Келбай сен бармай ақ қой, осы Қытайдың саясаты дұрыс болмай жатыр десем, менің әке шешемді ұрта 4-ші айда үйімді сатып көшіп келем деп кеткен. Барысына ұстап кетіпті 4-ші айда. Ұстап соныменен қама 15 жылға кесіп өтті. Жақында Қазақ-Қытай шекарасын заңсыз кесіп өткен үшін біздің елде қамауға алынған ағалы інілі Қастер мен мұрагерге қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қазір оларды Қазақстан сотының шешімі күтіп тұр. Қорғаушылары Ләззат Ахаттың айтуынша, ағайындылар Қытайдан лагерге түспеу үшін қашып келген. Сол соншалықты қатерменен енді ол жерде азапталып өлгенше, органға кеткенше мында ата жұртқа келіп өлсек арманымыз жоқ. Осында қанша жылға сотталса соттасын, әйтеуір тек қана Қытайға қайтармаса болды деп отыр. Қытайға қайтарса, Қытайдың заңымен оларды солардың мемлекеттік құпиясын жайған үшін, яғни мемлекеттік құпия ғой саяси лагерлер, сол жақтағы жағдайды ашық айтқан үшін, ашыққа шығарған үшін өлім жазасы күтіп тұр. 2017 жылы Қытайда 500 мың қазақ сотталған. Қазір оның саны одан да көп болуы мүмкін дейді белсенділер. Айта кету керек, Қытайда қазақтардың мәселесі Ақ жол партиясының да назарында. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.